Қарағанды облысының Қарқаралы ауданына қарасты Қарағайлы кентінде жаңа спорттық алаң салынуда. Жазда футбол, ал қыста хоккей ойнауға арналған әмбебап корттың құрылысына жергілікті бюджеттен 14 миллион теңге бөлінген. Қазір қажетті материалдар жеткізілді. Жалпы биыл кентті абаттандыру үшін бірқатар игілікті істер қолға алынбақ. Соның бірі болашақ ойын алаңы маңына 100 түп қарағай егілді. Табиғатты аялау акциясына тұрғындар жаппай қатысты. Жалпы тоқырау жылдары елді мекенде жұмыссыздық белең алып, халықтың жартысы қалаға үдере көшкен болатын. Бүгінде жыл өткен сайын кенттегі тіршілік жанданып келеді. Көптің бірі боп, бір тал болса да осының ішінде салып кетейін деп арнайы келдім. Өсіп жатқан ұрпақтарымыз осының айналасында дем алып, қызықтап өткізуге септігім тигізсін деп ниеттеміз.